Таңғы сағат 9-да сөнген жарық Лихачев көшесіне кешкі сағат 19-да беріледі екен. Бұл үрдіс 3 айдан бері кестеге айналыпты. Одан қалса оңтүстік жарық транзит мекемесі қызметкерлері пайдаланбаған электр энергиясына ақша сұрауды әдетке айналдырған дейді халық. Электр есептегіштегі көрсеткішті бір адам алса, түбіртекті екіншісі әкеледі деген тұрғындар ашуланып отыр. Приносят квитанции, по 3 квитанции. Бір айда үйімізге 3 контролер келеді. Бірі көрсеткіш алса, бірі түбіртек таратады. Енді бірі ақша төлеген төлемегеніңді бақылап, басыңды ауыртады. Одан да жарықты жиі сөндірмеуді ойластыру керек қой. Әл-Фараби аудандық жарық таратушы мекеме өкілдерінің айтуынша, бұл келеңсіздік уақытша құбылыс. Бағана мен жүйелерді жаңарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жақын күндері аяқталады деп сендірді. Связано с модернизацией сетей. Полностью замены стал бұл. Әрине, біз уақытша келеңсіздік үшін кешірім сұраймыз. Бірақ тұрғындарға түсіндірген біз, қалада жаңарту бағдарламасы жүріп жатыр. Оған қыруар қаржы бөлінген. Сапалы жүйеден жарық алу тұрғындардың өздеріне тиімді емес пе? Осылайша тұрғындардан кешірім сұрап тұрған маман бір айдан кейін жарықтың сөнуі жалғасатындығын да жасырмады. Ендігі кезектегі жұмыс жаңарған жүйеден әр тұтынушыға желі тартылады екен. Нұрлан Күдерұлы, Амантай Әуелбеков, Константин Гашев, Отыра телеарнасының жаңалықтар қызметі.